жалпысынан Баткен облысынан қанша талапкер, қанша саяси партия бар? Азыр саяси партиялар бойынша азыр белгісіз. Бұл жерде республика бойынша анықталады да. Облыс бойынша 40-тан асып 40 талапкер бір мандатты сайлау құқықтарына талапкерлерін көрсетті. Азыр Петербург облыстық сайлау комиссиясы бұларды қаттау істері жүріп жатыр. Себебі бұл процесс 28 октябрьдің ақырғы күні болады. Сол күні ақырғы күні болады, қатынасу керек. Азыр облыстық сайлау комиссиясы бұлардың біліміне, шетелдік граждандығына, соттылығына тексеріп жатады. Бұрда білесіздер, мұндағы жоғарғы кеңесінде орта білім бойынша мизамда жоқ еді. Азыр бұл мизамда жоғарғы білім болуы керек та. Осыдан кейін бұлардың әрбір аттестаттарына өздерін система бойынша тексеріп атады. Көрсетілім темасына қайырып отырған болсақ, ол Баткен облысының аймағынан жалпысынан қанша аял жол сайлауға аттанды? Пайызы қанша аттанды? Партияларда қанша аял бар екенін бізге әзір еліксіз болып отырады. Бір мандаттан үш аял қадам жерден және еліктен қатты болады. Ойлаймын бұларды сайлауға қатысады деп ойлаймын. Айтып тұрсыз ба, бір мандаттан аялдардың талапкерлігі бар деп ойлаймын. Аялдардың бұған дейін қандай қолында істеген туралы мағлұмат бере аласыз ба? Ал қандай аялдар өзінің талапкерлігін қойды? Бұға кейінде өзіздері білдіресі істеп жүрген жаңағы бейік балалардан бірі екі сөйлі аялдар барлы, жаңа жоғарғы кеңес депутаттары. Азырдағы мен екі сөйлі депутат қойдық аялдар. Бұлар арты жүрген тармақта істеген аялдар, өзінің позициясы көрсеткен бөлігінде адамдар. Сонда Баткен облысының аймағынан аялдардың талапкерлігін пайызы қанша болып қалды? Ал бір мандаттыда 40 адам талапкерлер көрсетсе 3 аял пайызы сондықтан жоқ болады, 5 пайыз болып қалады. Жоқ, рахмат.